Достар, Қазақстанда 150 мың, 180 мыңнан сатып жатқан тропический душты біз Қытайдан Пиндуодуо сайтынан келуімен бірге 28 мыңға алдық. Сайттағы бағасы 18 мың, келуіне 10 мың теңге төлеп, 28 мың болды. Мінекей, көріп тұрғандарыңыздай, тура Қазақстандағыдай тропический душ, неше түрлі функциялар бар ішінде. Және де бұны мен 100% деп, міне, көріп тұрсыздар, оригинал магазиннің өзінен алдым. Бұл душ, яғни оригинал 100%, біздің Технодомымыз сияқты, Қытайдың сондай оригинал магазинінен алған болатынбыз. Барлығы күшті келді. Енді бұйырса, құрған кезде көрсететін боламын. Осындай кнопкалармен басатын, подсветкасымен, неше түрлі функцияларымен өте жақсы келді. Пиндуодуо сайтын оқу үшін маған жазсаңыздар болады. Осылай менен үйреніп, үйіңізге керекті заттарды арзан бағада алып отырсаңыз болады. Қазір ремонт жасап жатқан адамдарға өте тиімді сайт.